Баршаңызға сәлем. Бүгін біз үй жағдайында осындай бәліш пісіреміз. Бұл бәліш пиццадан ешқандай кемшілігі жоқ. Видеоны соңына дейін көріп, осы рецепті тамашалауға шақырамын. Ең алдымен духовой шкафтарыңызды 180 градусқа қосып қоюларыңыз қажет, себебі бәліш өте жылдам дайындалады. Салмаға салынатын заттардың бәрін осылай ұзыншақты ғып тураймыз. Салмамызға тұз, бұрыш, майонез қосып жақсылап араластырамыз. Енді бәлішіміздің қамырын әзірлейміз. Оған 5 жұмыртқаға 10 қасық майонезді қосып жақсылап соғамыз. Енді осы массаға 10 қасық ұнды салып жақсылап араластырамыз. Енді қалған 5 қасық ұнды қосып, іртіксіз болғанша дейін жақсылап араластырамыз. Бізде созылмалы қамыр шығады. Противенімізді жақсылап майлаймыз. Қамырымызды противенге салып, оны противеннің көлемі бойынша созамыз. Енді қамырдың үстіне салмамызды салып, біркелкі жаямыз.
Ірімшікті бәліштің үстіне сеуіп, оны духовкада 180 градуста 35 минут пісіріп аламыз. Бәлішіміз дайын. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Ас болсын.